Жол саласында инженерлер, геодезистер мен зертханашылар жетіспейді. Бұл тапшылықтың орнын толтыру үшін қазір қала кәсіпорындары жас мамандарды өндірістік тәжірибеден өткізу жұмыстарын арттырған. Мәселен, еліміздің әр өңіріндегі жол активтерінің ұлттық сапа орталықтарынан соңғы 2 жылда 90-нан астам студент мамандығын практика жүзінде игеріп шыққан. Толығырақ тілші айтады. Бил диплом алатын Ерғанат Түймебай келешекте еңбек ететін жұмыс орнын анықтап, өзін қай саладан көретінін түсініп қойған. Ол қалалық жол активтерінің ұлттық сапа орталығында 3 жыл қатарынан тәжірибеден өтіп, мұндағы жұмыстың қыр-сырын игеріп үлгерген. Дап дайын болашақ инженер. Жалпы ауылда, жалпы ауылдық жерлерде, еліміздің басқа бір өңірлерінде жолдың сапасы нашар. Сондықтан да мен осы жол саласын таңдаймын деп бел будым. Осы жол саласы арқылы елімізге дамуына бір өзімнің азаматтық үлесімді қосым келді. Ерғанат секілді жол құрылысына қызығатын жас көп. Асфальттың құрамын сапасы зерттеу қызық. Сол себепті орталықта жастар практикасы дұрыс жолға қойылған. Мамандар қазір жол саласында инженерлер, геодезистер, лаборанттар мен жобалаушылар жетіспейді дейді. Сондықтан да дәл осы орталықта жас студенттерге іс тәжірибеден өту үшін барлық мүмкіндік қарастырылған. Орталық жас мамандарды даярлауды, салаға қызықтыруды 9 бен 11 сынып оқушыларынан бастайды. Оларды техникалық кәсіпке баулу мақсатында былтыр 1400-ге жуық мектептің балаларымен түрлі танымдық жұмыс ұйымдастырылыпты. Бұдан басқа жоғары оқу орын студенттеріне жазғы демалыс уақытында ақылы іс тәжірибеден өту мүмкіндігі бар. Президент өз сөзінде 2025 жылға қарай ел аумағында техникалық жоғарғы оқу орындардың 5 филиалы ашу қажеттілігін айтқан. Бұл дегеніміз келешекте жастардың сапалы білім алуына қол жетімді болуына өте жақсы мүмкіндік деп ойлаймын. Жалпы жол активтерінің ұлттық сапа орталығында еліміз бойынша соңғы 2 жылда 92 студент ақылы тәжірибеден өткен. Соның 4-теуі Алматы қаласына тиесілі. Назгүл Еркін, Сағындық Нарықов, Алматы телеарнасы.